Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Рухан Тоғымбаева. Тауарлардың шыққан текінен хабар беретін эстекизі сертификаты төңірегінде нағыз спектакль орналды. Аты бар заты жоқ жалған компаниялардың елімізде толып жатқан анықталды. Арнайы сертификаттар бар фирмалар миллион тұратын тендерлерді ұтқан. Статистикаға көз салайық. Тек осы жылдың 8 айында ұлттық кәсіпкерлер палатасына аталған сертификатты беру және оны пайдалану бойынша халықтан 30-дан астам сұраныс келіп түскен. Отандық тауар өндірушілер мен қауымдастық өкілдері ондағы жергілікті құрамның үлесі дұрыс есептелгеніне күмәнмен қарап отыр. Олардың басты талабы берілген сертификаттардың түп төркінін зерттеу. Осыған ұқсас шағымдар инвестициялар және даму министрлігінің жанындағы техникалық реттеу және метрология комитетіне де келіп түскен. Те, которые недобросовестно относятся к бизнеске немұрайлы қарайтындарды бизнес ортадан шығару керек. Себебі ол дұрыс емес. Кейбір компаниялар біз қазақстандық өндірушіміз деп жатады. Олар бүгін нарыққа кабелді өнім тасымалдаса, ертең газ баллондарды. Содан кейін кеңсе қағаздарын жеткізу мүмкін. Ешқандай компанияға бұлай жасауға болмайды. Бұл заңға қайшы. Шетелдік компанияларды түсінуге болады. Себебі олардың түрлі саламен айналысуға мүмкіндіктері бар. Бізде ондай компаниялар бірең-сараң, тіпте жоқ десек те болады. Қазақстандық тауар емес екендігі түсінікті ғой. Мәселен, тендерге менің шынайы жұмыс істеп жатқан компаниям мен жалған компанияға қатысты делік. Олар бағаларын төмендетіп қояды, тиісінше тендерді ұтып алады. Ал менде нандарын осы жұмыс арқылы тауып отырған қарапайым халық жалақысыз, жұмыссыз қалады. Эстекиза сертификаты Қазақстанда 2009 жылы енгізілді. Отандық өндірушілер мен мемлекеттік сатып алулардағы қазақстандық құрамдар тұру. Сертификаттың мақсаты да осы. Басқаша айтқанда, осындай сертификаты бар тауар өндіруші бірқатар жеңілдіктерге ие болады. Мұндай аса маңызды құжаттарды берумен алғашында техникалық реттеу және метрология комитеті айналысқан. 2012 жылдан бұл функция сауда өнеркәсіптік палатасына берілген. 2014 жылы ғана эстекизді ұлттық кәсіпкерлер палатасы өз қарамағына алды. Там существуют три такие основные проблемы. Бұл жерде шешімін таппаған мәселелер жетіп жатыр. Сертификат эстекизді пайда болғаннан бері бұл проблемалар жиналып қалған. Миллиондаған тендерлерді жалған компаниялар ұтып алып жатыр. Біз сараптама жасадық. Неліктен қазақстандық саналмайтын компания ондай сертификатқа ие бола алады? Ол жерде үш басты мәселе бар. Олардың шешімін тез арада табуымыз қажет. Ол сертификаттың әу бастағы формуласы дұрыс емес. Ол тауардағы қазақстандық құрамды толық көрсете алмай тұр. Бұл өкінішті жайт. Егер қарапайым тілмен айтсам, сіз қандай да бір тауарды шетелден әкеліп, бірнеше қызметкерлерді жұмысқа алып, қаптамаға орап қойсаңыз болды, эстекизге қол жеткізесіз. Мемлекеттен жеңілдіктер алып отырған жалған компанияларға енді қолданылатын шара қатал. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы жұмысты сертификаттарды қайтарып алудан бастады. Естеріңізге салайық, Қазақстан Республикасының Ұлттық кәсіпкерлер палатасы заңына сәйкес палата рәсімдеу, растау және тауарлардың шыққан тегі туралы сертификаттарды берумен айналысады. Ал экспертиза және қажетті актілерді рәсімдеумен жеке сараптамалық мекемелер жұмыс істейді. Ал 5 жылдың ішінде ондай агенттіктер саны 40-қа жуықтаған. Жалған компаниялар енді заңнан жалтармайды. Палата сертификация бойынша жаңа базаны құру қажеттігі жөнінде заңнамаға бірнеше өзгертулер енгізуді қарастырып жатыр. Жекелей алсақ, арнайы бір тауар ғана емес, жалпы өндіріске сертификат беріледі. Бұл көптеген шетелде қолданылып жүрген тәжірибе. Например, мы недавно столкнулись. Біздің бұл тұрғыда қолымыз қысқа болып тұр. Кейде сараптамалық агенттіктер жалған кәсіпкерге қажетті қазақстандық құрамның пайызын жасап бере алады. Ондай мысалдар да бар. Эстекизді алу процесі бүгінгідей жеңіл болмауы керек. Егер осындай жағдайлар болатын болса, біз өзіміздің есебімізді, ұпайымызды жіберіп аламыз. Мұндай алгоритмді Қазақстанда да енгізбекші, яғни кәсіпкер эстекизді сертификатын бір мәрте ғана ала алады. Ал егер өндіріске қазақстандық құрамның үлесіне әсер ететін жаңа технология, құрал-жабдығы енгізілетін болса, онда жаңа құжатты рәсімдеу қажет болады. Ал кеден одағы бойынша серіктес елдерде мұндай сертификатты беру сауда өнеркәсіптік палаталарының құзырында. Ресейлік, Беларусь сауда өнеркәсіп палаталары сараптама жасап, құжаттарды өздері рәсімдеп кәсіпорындарға берулер тиіс. Бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Әлеуеттеріңіз ортаймасын деген тілекпен мен бағдарламаны аяқтаймын. Эфирде келесі көріскенше аман сау болыңыздар.